Бүгін Google етте. Арасында ентігіп қалатқан кезіміз болды. Дем ұстау қиын болды. Олардың сыртқы көріністері болмаса, маған өнерлері ұнайды. Жігіттер енді халықта жақсы әндермен қуантып келе жатқан топ қой. Шоу бизнес дейтін ол таза нәрсе емес, ондай сыбыстар естіледі. Хабарым жоқ, біреудің қасына келіп свет жағып жүрген ештеген жоқ. Сәлем, достар! Бүгін жұма, демек Google ететін уақыт келді. Экраннан алыстамай, менмен бірге болыңыздар. Продюсер мен әншінің келісім шартта жазылмайтын қарым-қатынасы туралы түрлі Google әңгіме бар. Жақында осы әңгіме отандық көркем туындының біріне арқау болды. Сюжет бойынша продюсер мырза өзінің тоқалын шоу-бизнеске жетелеп, жұлдыз қылады. Егер мойындайтын болсақ, кімді меңзеп тұрғанын білген білді. Бірақ мен ол кісінің есімін айтпай қояйын, сыпайлықтан тайын. Кинодағы продюсердің прототипі кім екенін ешкім айтпаса анық. Ендеше сұрақ мынадай. Қазақ шоу-бизнесінде тоқалын жұлдыз қылған, немесе жұлдызын тоқал қылған продюсер бар ма? Бар шығар, жоқ та шығар. Хабарым жоқ, мен біреудің қасына келіп свет жағып жүрген ештеген жоқ. Оны білмедім шыны. Оны білмедім шыны керек, оны сол жағын айтпай қояйын. Негізі бар да жоқ та айта алмаймын. Менің ойымша ондай бар сияқты. Себебі шоу-бизнес дейтін ол таза нәрсе емес, ондай сыбыстар естіледі. Естілгеннен кейін ол рас деп ойлаймын. Мысалы? Жоқ, менің мысалымды келтіретін болсақ, ондай ешқандай жоқ. Ондай ой да жоқ, өйткені Аллаға сенетін адам оған ешқашан бет бұрмайтын сияқты. Мысалға кейбір әншілер болады, дауыстары жоқ. Бірақ түрлері бар, бірақ сонда да әнші ол жүреді да, сол кезде ойлайсың да, ол қалай жүр сонда дегендей. Ешқандай талант жоқ, ештеңесі жоқ, сондықтан жасыратын ештеңесі жоқ, ондай өмірде де бар. Сондықтан Ньютонның продюсері Тимур Бақытбаев қыздармен жұмыс жасағысы келмейді. Түк болмаса да әңгіменің шығатыны анық дейді ол. Құдай сақтасын деймін ба? Жоқ әрине, себебі ол енді ойға сыймайтын нәрсе. Себебі практика бойынша, егер де манағы әртіспен сондай қарым-қатынас болатын болса, бұл өнерге кедергісін келтіреді. Себебі бір-бірімен ұрысып қалса, бір-біріне ренжітері болса, ол арғарай осы творчествоның дамуына, жүруіне кедергі келтіреді. Ньютонның жігіттері де продюсерлерінің ер азамат болғанына қуанады. Білмеймін, әркімде әртүрлі ғой, мен еркектік намысын жібермейтін едім. Бұл енді продюсер, әйел продюсерге қарағанда сен үшін де ерсі ғой. Иә. Оған нормально сияқты. Бұған нормально сияқты. Нормально еркек мен сияқтымын дейді. Бұл жігіттермен бір интертейментте жұмыс жасағысы келетін қыздар көп екен. Негізі маған көп ұсыныстар келіп жатыр. Қыздар тобын құрасыздар ма? Бізді продюсер етесіз ба дегендей. Мен бәріне енді біреуіне жауап беріп отырмын, біреуіне жауап бермей жатырмын, бірақ қыздармен жұмыс жасау қазір ойда жоқ. Ал Ерлан Әлімов көбінесе қыздарға продюсер. Оның алғашқы жобаларын танисыздар. Шынымен де бұрынғы әншілермен Индира мен Розаға келетін болсақ, шынымен де мен оларды тапқан жоқпын. Олардың стилін табу керек, олардың манерасын табу керек, ол өте қиын нәрсе. Зирозамен, Аллаға шүкір, бәрі жақсы. Ерланның продюсерлік бағын жаққан қыз ол Зируза. Зирозаны жұлдыз қылған Ерлан. Менің ойымша, менің командам Зирузаға қажет, Зируза бізге де қажет, өткен бір-бірімізге қажетпіз, бірақ шынымен де продюсерсіз әншілерге өте қиын. Қиын немесе оңай екенін Ерлан жақсы біледі, өткені өзі де әнші болып көрді. Қаланың түнгі шамы жарық берген.
сондықтан продюсердің ең басты жұмысы ол қаражат құю. Сіз өзіңіз білесіз, өйткені шын менде қаражатсыз өте қиын қазіргі заманда. Бейнебаян түсіру керек, ән жазу керек, оның бәрін кішкентай ақша емес. Сондықтан және продюсер музыканы түсіну керек менің ойымша. Бұрын әнші болып көрмегенде, қазір жақсы продюсер болмаса еді ол. Маған продюсерлік жұмыс жақын, өйткені мен шын менде step by step дейді ғой. Бірнеше қадам осы деңгейге жету үшін бірнеше қадам жасағам. Осы қадамдарым шын керек ол жеңіл болған жоқ. Ал бүгінгі тақырыпқа қатысты айтары бар. Ол өзінің жұлдыздарына тек жұмыс деп қарайды, өйткені Аллаға сенетін адам оған ешқашан бет бұрмайтын сияқты, өйткені шынымен де менің сүйікті, мен сүйетін әйелім бар, кішкентай қызым бар. Құдай қаласа, бірнеше аптадан кейін босанайын деп жатыр, иншалла. Сондықтан мен өз жандайым жақсы көремін, ешқандай сондай бір жаман көзқарас жоқ менде. Ал нәзік жанды продюсерлер мен бойз-бендтердің арасындағы қарым-қатынас қандай? В смысле, с подопечными, ну не знаю, это вот вопрос, наверное, ну хотя да, почему-то все думают... Кейбір адамдар ойлайды, қонарлы жігіттермен жұмыс жасайды, сондықтан да араларында бір нәрсе бар, бұның бәрі тізе шыққан таптауырындар. Әйтпесе жігіттермен мама деп айтпас еді, ойым сол. Вот, наверное, артисты меня не звали мамой, я так думаю. Да, не мучайте ее. Жаным сол. Рингоның мамасы болғандықтан Қонарова туралы ойға қонбайтын әңгімелер айтудың қажеті жоқ. Одан да Рензоның жаңа костюмін қараңыздар. Бұл киіммен толық тазарған инстапарақша нені білдіреді екен? Оны уақытында білеміз. Мұрт кейде болады ғой, кейде ол бүгін қазір жоқ, ертең өсет. Өткен аптадағы Google дәл осы жерде аяқталған еді. Олай болса, аяқталмай қалған тақырыпты жалғастырайық. Жалпы, бұл Абдулин. Шоу-бизге келгелі Гугу әңгімеге жиілінеді. Алғашқы кездері түріктің әнін айтқан үшін... Ал сен қорқақсың, кел алмайсың, кел алмасаң, не қалдайсың, қорқақ болмасаң. Енді сен қорқақсың сияқты тура сондай ән шығады деу қиын дүние ол. Кейін келіншегінің бар екенін жасырғаны үшін... Атасының алдын үшін, әжесінің қолғабысы... Сосын келіншегі түгілі кішкене қызын көрсеткені үшін. Ал соңғы кездері клиптегі сүйіскені... Сенің жылап тұрғаныңды көліп тұрып ұнатамын. Қараңғы түнді қалып бірге, қаламыз естіп талып мүлде. Және жиі өзгеретін образдармен Google етіп жүр бұл әнші. Мұрт кейде болады ғой, кейде ол бүгін қазір жоқ, ертең өсет. Оланды... Құдайдың берген қылы болғаннан кейін жүні болғаннан өзетті, басқа несі. Мен өздерінде өзірмейсің ғой. Солай. Сондықтан келесіде образым тағы қалай өзгеретінін айта алмаймын дейді әнші. Жалпы өзімнің шығармашылығымда музыкалық продюсерде, стилист, имиджмейкер, дизайнер, бәрі өзім. Өзімнің фундаментімді өзім жасап жатқан адам болғаннан кейін. Әр бір нүктесі мен үшін маңызды. Алғашқы жылдары Нұрболатқа продюсер ретінде қол ұшын созған ағалар болды. Бірақ Ақылбек Жеменей қарық қып жұмыс істе бірдеңе бітірді деп айту ғойын. Сондықтан бүгінгі әр жетістігім еңбек пен жангерлердің арқасы дейді әнші. Нұрхандарға көп рахмет. Сол кісілер ғана айналысты, бірақ мен өзім тек бір-екі рет қана жағы страницама, жағы өзім парақшама салдым. Одан кейін қатты айналыстыңды ойтамын. Бірақ халық айтыр өзі соны іздеп, тауып, бәйгеге әкетіп тұрғын өшін. Ұлттық музыкалық бәйгеге ие болғаны туралы айтып жатыр Нұрболат. Оның сағынған шығарсың атты әні биыл жүлделі болды. Әуені түріктің мақамына келсе де, авторлары өзіміздің қазекеңдер. Әрине енді, әнді үкіліп бәйгеге қосқаннан кейін үміт болады, күтесің бір нәрсе. Біреуге сыңарсың, біреуге ұнарсың, сонда да сен мені сағынған шығарсың.
музыка мен сөзге де қатты өте қатты мән беремін. Қарайын, тыңдайын. Сондықтан келер жылы да Гугу әңгіме келініп, жүлдеге ие болатын әндер шығарамын дейді. Жігіттер квартеті әлеуметтік желіні бермей жүр. Егер сіз олардың парақшасына жазылған болсаңыз, біздің нені меңзеп тұрғанымызды түсінесіз. Мынауыңды кешіре алмаймын енді. Вообще, не істейсің бұл жақта? Сырамын, бес человек, бағлан. Екі ай дайындалған бейіміздің миын шығарыпсың ғой, бағлан. Не енді мынауың? Мен не деймін, домбырам не дейді, болып то таза. Сырамын, бес человек. Астана суық екенін білеміз ғой, жаурап қалмайық деп бағлан екеуміз құлақшын алып алайық дегенбіз ғой. Не ғой, әркім өзінікін алды ғой. Ай, бағлан ай, сырамын, бес человек. Мұның бәрі 15 жылдық концерттен соң басталды. Ал концерттің буы басылып, жұмысқа кіріскен соң уәделерін жаудырып жатыр. Жақсы әндер күтесіздер, жақсы әндер күтіңіздер. Енді жігіттер енді қалай айтсақ болады, тек халықта жақсы әндермен қуантып келе жатқан топ қой. Қалай айтсақ болады, бір намыстың үстіне, одан кейін жақсы әндерге, сонда лирикалық топ қой. Сондықтан халыққа жақсы әндер ұсынамыз деп ойлаймыз, Алла қаласа. 15 жылдық кеште 4 жігіт 4 түрлі қызбен дуэт шырқады. Сондықтан да болар, дуэтте ән айту оларға ұнап қалған сияқты. Арасында жақсы-жақсы бір қуаныштар болады, жақсы-жақсы бір жаңалықтар болады. Дуэттер деген сияқты жақсы әндер. Сондай-сондай нәрселер күтіңіздер. Жанымда жүрсен жүрек жоқтамайды. Бұл өмірде сезім үшін соттамайды. Қош бол, қош бол. Сонарым, сонарым. 2018 жылы концерт берген тағы бір топ ол Меломен. Өзімізді сынақ көргіміз келді, өзімізді көрсеткіміз келді. Өйткен әнімізде өте көп жүзден астам әніміз бар, соның қаймақтарын жинап, осы кеште біз тарту еттік. Қанаты сынған арман шағала. Сіз айтқанда енді есеп беру кеш болды Меломеннің. Жалпы халыққа есеп береміз деп жүргенімізге біраз болды, сол есебімізді халыққа бердік деп ойлаймыз. Қызығы сол, осыдан бір жыл бұрын жігерді атарға оқтаппай жүрген үштік есеп беру кешіне экс әріптестерін шақырған. Жаңаша бір нәрсе болсын депті ойладық. Мүмкін бір эстрадалық әндер күткен шығар менен. Домбырамен шыққаннан кейін, домбырамен шығатынымды мүлдем күткен жоқ деп айтуға болады. Концерт болардан бұрын біздің енді барлық жаңағы идеямыздың бәрі құрылған кезде бұл концертте жігері міндетті түрде болады деп біз шешіп қойғанбыз. Оны жігерге хабарлап та қойғанбыз. Балалар өздері осындай кештің бас қонағы болсаң деп өз ұсыныс жасады. Әрине бұл үлкен біздің шаңырақ болғандықтан, біздің босағы болғандықтан міндетті түрде бұл жерде бәріміз өнер көрсетуіміз керек, біз міндетті түрде бәріміз атсалысуымыз керек. Аллаға шүкір, керемет болды. Біздің енді көптеген дуэтіміз бар, өзіміздің өнердегі ағаларымыз, қазақтың бір туары маңдайына біткен Музарт тобы бар ағаларымыз, сол кісілермен дуэтіміз бар, Мадина Садоқасымен дуэтіміз бар, Алтынбек көкемізбен дуэтіміз бар. Бірақ оның барлығын жинап отырмыз, әлі де концерттер алда. Енді жоспарда 10 жылдық. 10 жылдық келесі жылы болады. Алла қаласа. Алла берсін. Yeah. Алла қаласа. Міндетті қаласа. Міндетті. Келесі жылға жоспар құрып қойдық. Келесі жылы міндетті түрде концерт өткіземіз. Сағат 10 жылдық. Бірақ Астанада ма, Алматыда ма, оны соң шешіп отырмыз. Жоқ, Алматыда да, Астанада істейміз ғой. Қыз сенісің ғой. Екі қалада да концерт өтетініне сенімді. Бірақ алдағы уақыттарда билеп жүріп ән айта алатындарына сенімсіз. Енді барлық жанды дауыста болғаннан кейін бір энергиямыз шығарып, билегіміз келді, секіргіміз келді, бірақ
демді ұстап тұру қиын. Әсіресе қаншама 3000 халықтың алдында көз бар. Оның барлығы біздің ішкен мысымызды басады. Сондықтан да демді ұстау қиын болды. Сондықтан да секіре алмадық, бір қатты күле алмадық. Ентігіп қалдық, е? Арасында ентігіп қалатын кезіміз болды. Енді жанды дауыс болғаннан кейін кішкене қиындау екен. Бірақ десек те елге ұнаған сияқты. Өйткені соңында жібермей тұрды, ән тағандар сұрап деген сияқты. Ризамыз. Мен жалпы кеш өте жоғары деңгейде өтті. Оған дейінгі менен қанша концерттерде жүрміз, бірақ білмеймін, өзім бұрын-соңды осы топта өнер көрсеткеннен кейін ба, маған өте ыстық болды. Әрбір әннің арасындағы жаңағы бэк вокалдары болсын, басқа жаңа аранжировка жағы болсын, күндіз түні студияда ұйықтамай жатып жаңағы жұмыс жасаған нәрсенің барлығы оралып еске келіп қайта-қайта жаңағы көңіл босады деген сияқты. Кеш өте жоғары деңгейде өтті. Билеп кеп ән айту тіпті қиын екен. Енді билеп жүріп айту дайындық кезінде оңай, елдің алдында енді кішкене қиындау. Билеп жүріп те жанды дауыста ән айтуға болатынын дәлелдеп жүрген топтар көп бүгінде. Маған өнерлері ұнайды. Олардың сыртқы көріністері болмаса, жаңа құлағына сырға таққандары, не болмаса шаш бояғандары болмаса, маған әндері ұнайды. Ізденістері, сахналық жаңағы өздерінің сахнадағы билері, еңбектенетіндері ұнайды. Ал меломендіктерге бұл топтар ұнамайды, өздеріне қиын болған өнерді көрсетіп жүрсе де. Жәм, олардың ашуына тимей-ақ қояйық. Онсыз да келесі сюжетіміз кей-поп жұлдыздар туралы. Риза. Көрерменін әлі клипімен риза қыла алмай жүрсе де, жақында жаңа дуэтімен риза қылам деп отыр. Бұл ақпарат рас, мен шынымен де кей-поп бағытындағы бір артиспен дуэт жазайын деп жатырмын. Олардың музыкальный продюсерлерінің ұсынысы маған келгенмен келістім. Міне қызық, ол қай артис болды екен? Жо-жоқ, ол әнші 91-ның мүшесі емес, ол... Кей-поп бағытында бір талантты әнші жігіт бар, Асхат Жалғабай аты. Эдит Entertainment-та, Ньютон тобымен бірге бір Entertainment-та жұмыс жасайды. Өте талантты жігіт, өзі ән жазады, өзі текст жазады. Бұл әнге біз былай келістік, мен ән жазамын, ол текст жазады. Асхат деген мына жігіт. Ендеше дуэт туралы әңгімені Жалғабайдың өзі жалғастырсын. Риза мен жоспарда бар дуэт жазуымыз. Әзірге ойластырып жатырмыз. Ол қандай ән болатын әзір белгісіз. Соны Риза екеміз ойластырып, қарастырып жатырмыз. Ән махаббат туралы ма? Әрине, махаббат туралы. Міне қызық. Мұндай тақырыптың таңдалуына ерекше себеп бар ма? Араларымызда ешқандай нәрсе жоқ. Тек достық қарым-қатынас жұмыспен, жұмыс бабымен тағын етесің бар. Әніміз енді махаббат туралы болады, бір жақсы бір дүние шығады деген ойдамыз. Қазір не шабыт болмай атыр, сонда ол әні не куплет дайын, қайырмасын әлі басыма келмей атыр. Не істейін деп, енді хит болу керек қой. Жылдың соңына дейін енді мен үміттенем қалай тұрсамыз аяқтауға. Ақпарат жанкүйерге жетті, енді олар дуэтті асыға күтеді. Жарнама деген не? Ол қысқа мәтін арқылы, әдемі ролик арқылы белгілі бір тауарды сату жолы. Бірақ Forte Bank жақында бұл таптауырынды бұзды. Олар жақында 9 сағаттық жарнама ролигін түсірді.
Fortepay. Мұнда ерекше туындылардың назарсыз қалуы мүмкін емес. Бұл ролик туралы гу-гу әңгіме көп. Сол себепті әлемдегі ең ұзақ жарнама Гиннес рекордтар кітабына еніп отыр. Міне қызық. У нас был седан, водитель и один день, чтобы снять самый долгий рекламный ролик банка в мире. 9 часов мы будем показывать тебе, как делать не надо. Ради одной истины. Ең ұзақ роликті түсіру үшін банк қызметшісі көлікпен Алматыдан Шымғалаға дейін жүреді. Мақсат ақшаны 9 сағат жол жүрмемес, банк арқылы жіберген тиімді екенін түсіндіру. Я Форте Банк өзінің тарихын осы күнмен байланыстырады. 93 жылдан бері банктың даму жолында түрлі өзгерістер болды, түрлі оқиғалар орын алды. Бірақ банкты Гиннес кітабына енгізген оқиға осы ролик. А вот тот парень, которому мы везли деньги. Смысл этого ролика можно передать за 10 секунд. Но чтобы понять, каково проехать через полстраны, чтобы отдать деньги, нужно проехать через полстраны и отдать деньги. Зироза Гиннес кітабына енбесе де ұзақ уақыт хайп ұстаған қыз ретінде гу-гу әңгіме келінді. Ол хайп емес. Шынымен де ол үлкен еңбек. Жақсы. Зирозаның продюсерінде ашуландырмай ақ қояйық. Олар да бұл әңгімелерден шаршаған сияқты. Сондықтан хайппен емес, тек өнермен танылудың барлық амалын жасап жүр. Осы жылы 2018 жылына келетін болсақ, шынымен де біз көптеген әндер шығарғанбыз, концерт бергенбіз. Неше әртүрлі қалаларға барғанбыз, бейне баян түсіргенбіз. Сені кешіреді деп ойлама, егер ойларым болса жайғана. Жақын күндері тағы бір сериал, сериалдың түсірілімі басталады, соған қатысады Зируза. Сондықтан ол үшін менде күнделікті жұмыс. Ол күнделікті еңбек. Енді әрбір жыл мен үшін бір үлкен тәжірибе біріншіден. Себебі сахнадағы тәжірибе болсын, жұмыс саласында, және де басқа да жағынан дамып жатырмын. Бұл мен үшін өте жақсы. Келесі жылды да дәл осындай қарқынмен бастап, дәл осылай сәтті аяқтағысы келеді ол. Осы жылы біз енді камбэктен бастадық, содан кейін осы соңғы бейнебаянымыз SOS болды. Көптен бері армандаған биге акцент қойып түсіргіміз келген бейне баян түсірдік. Енді барлығы ойдағыдай болды, өзімізге ұнады. Ары қарай көптеген жаңалықтар бар. Алайда ол жаңалықтарды көктемде бірақ көресіздер. Өйткені қыста Зирузада барлық әртістер сияқты демалады. Келесі жыл енді әрине біріншіден ол көктемнен бастап бізде камбэк болады. Сонда енді мүлдем мүмкін стиль жағынан аздап өзгеріс болуы мүмкін. Бұйырса келесі жылы, 2 жыл болып қалады өнер жолында жүргеніме. Өте қуаныштымын. Қателердім мен, қайталай алмай, бір басқан жерді, екі рет басылмай, немене қайталап, білесің өзіне, сезімдерге ерік бермеймін келесіде. Фит. Білмедім, әзірге белгісіз. Шыны керек әлі ешкімді, ешкім жайлы ойламаппын. Ешкім лайықты емес пе? Жоқ, лайықты да емес. Мәселе бұл жерде продюсерден болып тұр. Біз қазірге өзіміз ғана жұмыс жасағымыз келеді. Фитқа әлі уақыт бар деп ойлаймын. Енді алдымен өз-өзімен жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Егер ойларым болса жайғана. Достар, мен сіздермен қоштаспайым, тек келесі санға дейін сау болыңыздар дейм. Бүгінге осы, келесі аптада бізбен бірге гу-гулет!